Биыл жеті айда Қазақстан мен Қытай арасындағы өзара сауда өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 2,8%-ға өскен. Яғни 16,8 миллиард долларға жетіп отыр. Бұл туралы сауда және интеграция министрі Арман Шаққалиевтің Қытайға іссапарында айтылды. Министр Нанкин қаласында бой көтерген орталық Азия Цянсу сауда орталығының ашылуына қатысты. Бұл көпқабатты нысан орталық Азия елдерінің ішіндегі ірі платформалардың бірі. Онда есеппен алғанда жыл сайын Су 266,8 миллиард доллардан астам сомаға өнім экспорттайды. Қос тарап бірлескен сауданы одан әрі дамытуға ниетті екендіктерін жеткізді. Бүгін өздеріңіз көріп отырғандай, Қазақстан мен Қытай Орталық Азия Цянсу мультифункционалдық орталығы ашылды. Орталықта Азия елдерінің тауарлары ұсынылатын болады. Бүгінгі таңда осы алаңда 50-ге жуық қазақстандық компания өз өнім ұсынды. Оның ішінде сүт және кондитерлік өнімдер, шырын, балаларға арналған тауарлар. Бұл сатып алушылар үшін қазақстандық өніммен жеке танысуға мүмкіндік береді.